оны біреу сертінен айныққан болар. Әй, күшің тасып бара жатса, сол қалыңдығыңды ізде бар. Е, ескірмейтін Алпамыс. Алтын Орда дәуіріндегі халықтың батыры, түркі елдеріне ортақ тұлға Алпамыстың ерлігін балаларға дәріптеу мақсатында облыстық қуыршақ театры халықаралық фестивальде дәл осы қолымен қатысады. Көріністегі басты кейіпкердің ролін сомдайтын Анар Омарованың айтуынша, тарихи туындыны қуыршақтар арқылы көрсету жауапкершілік жүгін жүктейді. Десе де, Алпамыстың сүйген жары Гүлбаршының дауысы мен нәзіктігін қуыршақ арқылы көрсете алатынына сенімді. Мен енді басты рөлді бұл Алпамыс қойылымында бұл Гүлбаршын лирикалық басты рөлді ойнайтын қыз. Жалпы мен енді басты рөлді бірінші рет ойнап жатқан жоқпын. Біраз фестивальдерге қатысып жатырмыз. Ендігі қатысатын фестивальге осы Гүлбаршын рөлімен бұйыртса жақсылап алып шығамыз деген үміттеміз. Сондай жақсы дайындықтар болып жатыр. Халықаралық фестиваль кәсіби қуыршақ өнерін көпшілікке насихаттау, дәріптеу, халықаралық байланысты нығайту, актерлардың шеберлігін артыру мақсатын көздейді. Байқауға барын салып дайындалған театр басшылығы тіпті Астанадан арнайы режиссер шақыртыпты. Бұған режиссер жасау үшін арнайы Астана қаласынан белгілі режиссер Бекболат Парман деген азаматты шақырдық. Қазір ол кісі үлкен дайындық үстінде, мына дайындығымызды бітуге жақын қалды. Бірнеше күннің ішінде Құдай қаласа Алла нәсіп етсе, оның тапсырамыз. Және бұған біз Алпамыстың өзінің ерекшелігін, Алпамыстың өзінің батырлығын, Алпамыс елдің ішінде мыңдаған жылдар болса да қалай сақталып қалды. Нақ мұның аты өшпейді. Мұны осыны балдашас буын бүлдіршіндердің бойына сіңіру. Ортеке 5-ші халықаралық қуыршақ театрларының фестивалінде Түркия, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан, Ресей, Татарстан, Башқұртстан, Чувашия сынды түрксойған мүше елдерден кәсіби қуыршақ театрлар келеді. Ал дүбірлі додаға біздің елімізден 3 қуыршақ театрға қатыспақ. Лаура Сарман, Нұрдәулет Келдібайұлы, Владимир Соколов, Нар-Ньюс.